Экономикамыздың тұрақтылығын құрылыс қарқынан даңғар қолады. Бұл ел бойынша 9 миллион шаршы метр баспана пайдалануға берілген. Қуантарлығы тұрғыны Астана, Алматы секілді ірі шаһарларда ғана емес, өңірлерде де көптеп салынуда. Ердәулет Байдуллаевтың сюжеті. Биыл жаңа тұрғын үйлерді қолданысқа беру бойынша ерекше белсенділік танытқандардың бірі Ертіс өңірі. Аймақта 140 мың шаршы метр баспана ел игілігінде берілді. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп. Соның арқасы Екібастұз қаласының тұрғындары қуанышқа бөленіп отыр. Жаңа баспана кілттеріне жұмысшы жастар мен балалар үйлерінің түлектері ие болды. Мен бұл пәтерді әке-шешем жоқ болғандықтан очередьте тұрып алып отырмын. Өте қуаныштымын. Пәтеріміз өте тамаша, жақсы. Құрылыс облыс орталығында да қарқын алған. Материалдарды жергілікті тұрғын үй құрылыс комбинатының мамандары әзірлеп беруді. Қажеттінің бәрі болғандықтан мұнда тұтас бір шағын аудан бой түзеуді. Айтпақшы, бұл пәтерлерге баспанасы апатты деп танылған үйлердің тұрғындары да қоныстанды. Мамандар құрылыс саласы жақсы дамыған тағы 5 өңірді атап отыр. Олар Маңғыстау, Атырау мен Ақтөбе, сондай-ақ Қызылорда, оңтүстік Қазақстан облыстары. Аталмыш аймақтарда биыл 3 миллион шаршы метр баспана пайдалануға берілген. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша 671 мың шаршы метр тұрғын үй тапсырылды. Бұл енді былай қарасақ, 12672 отбасы тұрғын үй өзін жақсартты. Биыл Астана қаласы 2 миллион шаршы метрін астам тапсырды. Міне 11 айдың қорытынышы бойынша Алматы мен Алматы облысы 1 миллион 200 шаршы метрін тапсырды. 2016 жылы атқарылған істердің қорытындысы міне осындай. Ал құрылысшыларымыз келер жылдың қамына кіріскен. Бір кірпіш болса да ерте қалап, қоныс тойын күткендерді қуантсақ деген ниет олардыкі. Жоспар бойынша салынып жатқан тұрғын үй кешені 12 секциядан тұрады. Екісімен де жұмыстар жүріліп жатыр. Суыққа қарамай, ыстыққа қарамай уақытында тапсырамыз деп ойлап отырмыз. Жалпы ағымдағы жылы 8,9 миллион шаршы метр тұрғын үй салынды. Бұл былтырғымен салыстырғанда 16%-ға жоғары. Мұхтар Ыбырай, Ердәулет Байдуллаев, Гүлмайра Қуатбайқызы, Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар.